Коронавирустан көз жұмғандардың көбі вакцина алмағандар. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цой екпе салдырмаған азаматтардың арасында вирус жұқтыру мен өлім-жітім көрсеткіші өте жоғары екенін жеткізді. Вакцина алса да ауру жұқтырғандар бар, бірақ мұндай жағдайлар өте сирек дейді министр. Қазір Қазақстанда күнде шамамен 7000 адамнан коронавирус анықталып жатыр. Тәулік сайын кемі 100 адам ажал құшады. Елдегі эпидахуалды тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы айтып берсін. Елімізде 6 миллионға жуық адам вакцинаның бірінші компонентін салдырыпты. Бұл көрсеткіш денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың көңілінен шықпады. Ведомство басшысы екпеге әлі күнге дейін күмәнмен қарайтын қарашаны сендіру үшін нақты статистиканы көрсетті. Алексей Цойдың айтуынша, індет жұқтырып жатқандардың барлығы дерлік вирусқа қарсы егілмеген азаматтар. Ал екпе алмағандар арасында COVID-19-дан өлім-жітім үлесі де өте жоғары дейді министр. Сондықтан ол ауруды ауыздықтаудың жалғыз жолы вакцина екенін тағы бір мәрте қайталады. Вакциналаудың тиімділігін бағалау кезінде науқастардың 99,9% вакцина алмаған анықталды. Ал вакцинадан кейін коронавирусқа шалдыққандар 0,1%. Екпе алмағандар арасында адам өлімі көрсеткіші 97,7%. Ал вакцина алғандар арасында бұл көрсеткіш 2,3%. Онда да вакцина алғандар ауыр созылмалы ауруға шалдыққан. Бұл факт вакциналаудың тиімді екенін және коронавирустың асқынуынан қорғай алатынын дәлелдейді. Коронавирусқа шалдыққандар саны бойынша әзірге Алматы қаласы көш бастап тұр. Шаһарда соңғы тәулікте 1493 адамның қанынан індет анықталған. Кесел жабысқандардың басым бөлігінде ауру белгілері бар. Инфекциялық стационарларда қазір 5000-нан астам адам жұқпалы дертпен күресіп жатыр. Оның 216-сы бала. Нұр-Сұлтанда да кесел күшейе түскен. Елордада қазір 2699 адам ауруханада ем қабылдауда. Жыл басынан бері бас қалада 1080 адам вирустан бақилық болған. Оның 23-і вакцинаның 2 бірдей дозасын алыпты. Нұр-Сұлтан қаласы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Тимур Мұратов екпе алып көз жұмғандардың барлығы егде жастағы адамдар деп отыр. Ал жалпы Нұр-Сұлтан қаласында коронавирус құрығына ілігетіндердің көбі жастар екен. COVID-19-дан мұрттай ұшып жатқан балалар да артыпты. Вирус агрессивті бола бастағанын атап өткім келеді. Ол тек тыныс алу жүйесін зақымдамайды. Мутацияға ұшыраған вирусты 25 жастан жоғары жастар жиі жұқтыра бастады. Олар асқазан, жүйке жүйесінің бұзылуынан және буындардың қақсауынан зардап шегіп отыр. Пациенттер орташа немесе ауыр жағдайда түсіп жатыр. Көбі оттегіні қамтамасыз ететін аппаратты қажет етеді. Қазіргі таңда жансақтау бөлімдерінде 243 науқас бар. Оның ішінде 55 адам жасанды тыныс алдыру аппаратына қосылған. Қарағанды, Атырау, Ақтөбе облыстары мен Шымкент қаласында да эпидахуал тұрақсыз. Аталған аймақтарда ауруханаға жатқызылатындар мен жедел жәрдем қызметіне жүгінетіндер күрт көбейген. Ал өзге өңірлерде күн сайын анықталған науқастар 300-ге де жетпейді. Айта кетейік, кешелі бері елде 7657 адам вирусқа шалдыққан. Аурудан 154 адам ажал құшты. Оның 130-ы жұқпалы дерттен, 24-ы коронавирустық пневмониядан қайтыс болған. Сымбат Ғалымбекұлы, Жарас Омарқол, КТК.